Сәлем достар. Бұл арнада біз сіздерге сатқындық алдау және құпия оқиғаларды ұсынамыз. Қызықты тарихтардан қалыс қалмау үшін жазылыңыз. Айжанның балалық шағы оңтүстіктегі шағын қоңыр ауылда өтті. Таңғы самалмен оянған ол анасына көмектесіп қазан қақпағын көтеріп нан жаюды үйренді. Әкесі егіннің жағдайын күн сайын шолып жүретін еңбекқор адам еді. Үйде мейірі мол болатын. Әкесі мен анасы қыздарының бойына ынсап пен ізетті сіңіріп өсірді. Айжан кішкентай кезінен кітап оқуды жақсы көрді, әр жаңа параққа жеткен сайын қиялы кеңе беретін. Мектепте үздік оқып, сынып жетекшісінің сенімді көмекшісі атанды. Көркем жазудан байқауларға қатысып, жүлде алып тұрды. Ән айтуға да икемі бар болатын, ауылдағы мерекелерде сахнаға шығып, елдің ықыласына бөленді. Жоғары сыныпқа келгенде ол өмірін қаламен байланыстырғысы келетінін түсінді. Әкесі қызын ұзатуға асықпай, ең әуелі білім алсын деп ақыл берді. Анасы да батасын беріп, жүрегінің түкпірінде қызын қимай тұрса да, болашағын ойлап қуанды. Ұлттық университетке құжат тапсырған Айжан грантқа ілігіп, үлкен қалаға жол тартты. Бұл шешім оның тағдырының жаңа бетін ашты. Қала өмірі оған алғашқыда тосын көрінгенімен, ол тез бейімделді. Жатақханада жаңа достар тапты, кітапханаға жиі барып, өз бетімен ізденді. Сол жылдары ол Нұрланмен танысты. Нұрлан да ауылдан келген, көтеріңкі мінезді, кең пейілді жігіт еді. Инженер мамандығында оқитын ол ақылын істен аямады, зертханаларда қалғып жүріп тәжірибе жасайтын. Екеуі алғаш кітапханада кезігіп, әңгіме арасында өз ауылдарын, балалық шақтағы естеліктерін бөлісті. Содан бастап араларында жылы сыйластық пайда болды. Бірге серуендеп қаланың жарық көшелерін аралап, болашақ туралы сыр шертетін. Нұрлан Айжанның көзіндегі мейірімге, сабырлы болмысына тәнті болды. Айжан Нұрланның жауапкершілігіне, сөзінде тұратын бір беткейлігіне сенім артты. Университет бітірер жылы Нұрлан екі жақтың ата-анасының батасын алып, құда түсіп келді. Қарапайым той өтті, бірақ сол тойдың шырайында үлкен ниет пен шынайы бақыттың лебі есіп тұрды. Жаңа отаудың табалдырығын аттаған сәтте екеуі де жанын жылытар үлкен арман құрды. Үйді берекеге толтырып, адал еңбекпен тіршілік ету, бала тәрбиелеу, өздері сүйген іспен айналысу, екеуіне де ортақ мақсат болды. Жас жұбайлар шағын пәтер жалдап тұрды. Әуелгіде заттары аз, бірақ көңілдері кең еді. Терезе алдындағы гүл құмыраларын Айжан өзі суарып, жас көшеттердей өсіріп отырды. Алғашқы жылдары екеуі бір-біріне сүйеніш бола білді. Нұрлан жұмысқа ерте барып, кеш қайтса да, үйге кіргенде жүзінен шаршағанын білдіртпей, жайдары амандасатын. Айжан оның сүйікті асын әзірлеп, дастарханын жайнатып қоятын. Демалыс күндері екеуі базар аралап, керек жарағын алып, қаланың саябақтарында серуендейтін. Кейде киноға барып, кейде үйде қалып, ескі әндерді қосып тыңдайтын. Сол сәттерде шағын пәтердің қабырғасында да бір жылы үн қонақтап қалғандай сезілетін. Көп ұзамай дүниеге тұңғыш ұлдары келді. Есімін Саян қойды. Кішкентайдың тыныш ұйықтаған түндері аз болса да, екеуі бірін-бірі қолдап, бір үйдің ішінде жаңа ырғақ тапты. Жөргек пен бесік жырының арасында жүру қиын көрінгенімен, ана болу мен әке болудың тәтті жауапкершілігі екеуін бұрынғыдан да жақындата түсті. Бірнеше жылдан соң қыздары дүниеге келіп, оған нәзік гүлдеп ат қойды. Екі бала үйдің ішін шат күлкіге толтырып, кіршіксіз қуаныш сыйлады. Бөлмелердің бір бұрышына ойыншықтар жиналып, қабырғаға түрлі түсті суреттер ілінді. Уақыт өте келе тұрмыста түзеле бастады. Нұрлан қызметінде өсуге талпынып, біліктілігін арттыру курстарына барды. Ұжымы оны еңбегі үшін бағалап, жауапты жобаларға сеніп тапсырды. Айжан декреттен кейін өз ісін бастауға ниеттенді. Ас үйде пісірген тәтті торттары таныстар арасында тез таралып, тапсырыс көбейді. Ол рецепттерді жетілдіріп, әр бөлкеге жүректің жылуын қоса білді. Тапсырыс бергендер оның ісіне риза болып, жылы пікір қалдырды. Айжанның да сенімі артып, шағын кәсіп айналдыру жоспары туды. Жас отбасы екі жақ ата-анасымен жақсы қарым-қатынаста болды. Демалыс сайын ауылға барып тұратын. Ата-анасы немерелерін еркелетіп, құшағына басып, ақ батасын беретін. Ауылдың ашық аспаны, самал желі, қаз қаңқылы сынды сағынышқа толы дыбыстар қонаққа келгендерге ерекше тыныштық сыйлайтын.
Айжан анасының қасына отырып ас бөлмеде әңгіме айтатын. Әкесі Нұрланмен бірге аулаға шығып алма ағашының жайын сөз ететін. Бұл сапарлар олардың қалалық қарбаласынан демалып, жанын жаңартатын. Айжан мен Нұрлан отбасының ішкі ережелерін өздері қалыптастырды. Олардың ортақ ұстанымы сенім мен сыйластық еді. Үйге қамқорлық жасау, бір-бірін тыңдау, балаларға жылы сөз айту, үлкенді сыйлау сияқты күнделікті қарапайым қағидалар сол шаңырақтың іргесін бекем етті. Қонақ келгенде дастархан жайылып, көңіл нұрланып, әңгіме қызатын. Достары оларды үлгі тұтты. Қаланың шулы көшелерінде де, ауылдың жымық түнінде де осы отбасының тынысы бір қалыпты, мейірімге толы болып көрінетін. Балалардың мінезі де өз ішіндегі үйлесіммен қалыптаса берді. Саян математиканы жақсы көріп, есептерді қызығып шығаратын. Спортқа да әуес болды, мектептегі жарыстарға қатысып жүрді. Нәзігүл сурет салуды ұнатты. Әр жаңа альбом парағына түрлі түсті қылқалам тигізіп, анасының торттарына қиялдағы әшекейлерді сызатын. Әкесі балаларына ертегі оқып беріп, кейіпкерлердің дауыстарын сала отырып, ойнақы мәнермен жеткізетін. Балалардың көздері жанып, ұйқыға кетер алдында ертегінің жалғасын сұрап, еркелеп қоятын. Көршілер де бұл отбасының тынысын жылы қабылдады. Көп қабатты үйдің ауласында балалар бірге доп қуып, аналар жаңалық бөлісіп, әкелер жұмыс жайын сөз ететін. Айжан қайырымдылық шараларына қатысып, мектептің ата-аналар комитетінде белсенді болды. Нұрлан ауланың тазалығына көңіл бөліп, көршілермен бірлесіп гүл егетін. Көктем келгенде бұтақтар бір жарып, жеміс ағаштары хош иісін төккенде аула кішігірім баққа айналатын. Мерекелер де есте қаларлық өтетін. Жаңа жылда балалар терезе алдына қоңырау іліп, түрлі түсті шам жағып мәз болып жүретін. Наурыз кезінде бауырсақтың иісі үйден ұзап, көрші қолаң дастархан жайып, бір-біріне ақ тілегін арнайтын. Туған күндерде шағын үйдің іші әнге бөленіп, балалардың қуанышы ересектердің жүрегін жылтып қоятын. Әр мереке олардың аралас өмірінің әр бетін айшықтап, кішкентай қуаныштарды үлкен естелікке айналдыратын. Осы жылдарда Айжан мен Нұрлан түрлі қиындыққа да тап болды. Несие төлеу, жұмыстағы қысым, балалардың сырқаты сияқты тұрмыстық сынақтар көңілге кірбің түсіретін. Дегенмен екеуі сабыр сақтап, бір-бірін демеп, мәселені бірге шешуге тырысты. Ұрыс-керіс ұзаққа созылмайтын. Түнде шай ішіп отырып, тыныш сөйлесіп, ортақ шешімге келетін. Осы әдет олардың қарым-қатынасын нығайта түсті. Бірге алынған асулардың әрқайсысы кішкентай жеңіске айналып, келесі күнге сенім сыйлады. Кейде Айжан терезе алдында тұрып, сырттағы шамдардың сыңайына көз жүгіртетін. Сол жарықтардың бірі өз шаңырағына түсіп тұрғандай көрінетін. Жүрегі ризашылыққа толып, жаратқанға алғысын іштей сыбырлайтын. Болашақта балалардың азамат болып өскенін, білім алғанын, өз орнын тапқанын елестететін. Нұрлан да үнсіз жоспар құратын. Ол қоңырқай тірлікте үлкен мағына барын түсінетін. Үйге кіргенде аяқ киімнің жанындағы кішкентай кеділерді көріп, өз өмірінің ең бағалы байлығы дәл осы қарапайым көріністе екенін сезетін. Уақыт өз ағысымен жылжып, күнтізбедегі беттер ауыса берді. Көктемнің жаңбыры терезе әйнегін тырсылдатып, жаздың ыстығы аулаға сыңғыр күлкі әкеліп, күздің салқыны ойға жетелеп, қыстың қырауы үйді қымтай түсетін. Әр маусымда олардың шаңырағы өз әуенін сақтады. Қарапайым өмірдің асыл дәні сол үйлесімде пісті. Айжан мен Нұрлан бұл тыныштықтың қадірін білді. Әр күн үшін шүкір айтып, кешкілік балаларының маңдайынан иіскеп, шаңырақтың киесін сезініп ұйқыға кететін. Сол тыныштықтың тереңінде көзге көрінбес толқындар да бар еді. Адам тіршілігі теңіз секілді, беті мөлдір көрінгенімен түбінде ағым қозғалады. Айжанда, Нұрлан да бұл ағымның қайда бағытталатынын әлі аңғармады. Өмір кейде ең жайлы сәттің өзінде сынағын дайындап қояды. Әзірге бұл шаңырақтың төрінде мейірімнің лебі есіп тұрды. Бірақ тағдырдың келесі бұрылысы алда күтіп тұрғанын ешкім сезген жоқ. Айжан мен Нұрланның алғашқы жылдары бақыт пен шаттыққа толы болды. Бірақ уақыт өте келе олардың өмірінде байқалмайтын ұсақ өзгерістер біртіндеп жиналып, үлкен айырмашылыққа айнала бастады. Нұрлан бұрынғыдай жұмыстан ерте келіп, отбасысына көңіл бөлмейтін болды. Оның көңіл күйі жиі құбылып тұрды.
Кей күндері ол шат көңілмен кіріп келсе, кей күндері қабағын түйіп, ешкіммен сөйлеспей бөлмесіне кетіп қалатын. Айжан алғашында мұны жұмыстың шаршауынан деп ойлады. Себебі Нұрланның қызметі оңай емес еді. Ол үлкен жобаларға жауапты болғандықтан күндізгі уақытын кеңседе өткізіп, кейде түн ортасына дейін қағаздарға шомып отыратын. Айжан күйеуін аяп, артық сөз айтпай, барынша қолдауға тырысты. Ол кешкі асын дайындап, балалардың үй тапсырмасын қарап, үйдің ішін реттеп, Нұрланға алаңсыз демалуына жағдай жасап отырды. Алайда әйел жүрегі сезімтал ғой. Айжан уақыт өткен сайын Нұрланның өзгергенін байқамай қоймады. Оның көзқарасы суық тартып, бұрынғыдай әйеліне жылы сөз айтпайтын болды. Телефоны да жиі қолында жүретін, кейде ас үйге де кірмей, дәлізде ұзақ сөйлесіп тұратын. Айжан бір күні байқап қалды, күйеуі қоңырау соққанда даусы жұмсақ шығып, ерекше мәнермен сөйлеп тұрды. Ол өзін ақтап алу үшін жұмыс жайлы айтып жатқандай кейіп танытты. Бірақ Айжанның жүрегіне күдік ұялады. Күндердің бірінде Айжан Нұрланның көйлегінен бейтаныс иіс сезді. Бұл үйдегі иіс сабынға да, тағамға да ұқсамады. Ол әйел адамның әтірі екенін бірден аңғарды. Бірақ ол ештеңе демеді. Күйеуінің көзіне тіке қарап, іштей сабыр сақтады. Ол сол түні ұзақ ойға батып көз ілмей шықты. Жүрегін біртүрлі сезім қысып, уайымға батырды. Балалар да әкесінің өзгерісін байқай бастады. Бұрын оларға уақыт бөліп, ойнап бірге серуендеп жүретін Нұрлан енді жиі қолы тимейтінін айтатын. Саян әкесіне жақындап, математикадан сұрақ қойса, ол кейін қараймыз деп қолын бір сілтейтін. Нәзігүл жаңа суретін көрсетсе, Нұрлан асығыс жақсы екен деп жауап беріп, телефонға қайта үңілетін. Бұл балалардың көңілін түсірді. Айжан олардың көңілін көтеру үшін барын салды, бірақ ол да жалғыздықты сезіне бастады. Айжан Нұрланмен сөйлесуге талпынды. Бір күні ол кешкі астан кейін әңгіме бастады. Нұрлан, соңғы кездері сен қатты өзгеріп кеттің. Бізге көңіл бөлмейтін болдың. Бірдеңе мазалап жүрме, әлде жұмыста қиындық бар ма деді. Нұрлан әйелінің көзіне тіке қарамай, қысқа ғана жұмыс көп деп жауап берді. Бұл жауап Айжанды қанағаттандырмады, бірақ ол әрі қарай тергемеді. Себебі ұрыс шығарып, балалардың алдында дауласқысы келмеді. Сол уақыттан бастап Айжан күйеуінің әрбір қимылын байқап жүретін болды. Ол жұмыстан кешіксе, жүрегі алабұртып, уайымға салынатын. Әрбір кешіккен уақыты ұзақ ойға жетелеп, мазасын алатын. Әйел жүрегі бәрін сезетінін ол жақсы білетін. Бірақ нақты дәлелі болмаған соң ештеңе айта алмады. Бір күні Айжан кездейсоқ Нұрланның үстелінің тартпасынан бір қағаз тауып алды. Ол қағазда мейрамхананың чегі тұрды. Уақытына қараса, ол күні Нұрлан Айжанға жұмыстан кешігіп қалдым деп хабарласқан болатын. Бұл кездейсоқ табылған қағаз әйелдің күдігін одан сайын күшейтті. Бірақ ол тағы да үнсіз қалды. Өйткені ол әлі де болса жүрегінің тереңінде күйеуінің адалдығына сенгісі келді. Ауылдағы анасына барған кезде Айжан сыр білдірмеді. Ол анасының жүзін оңайтқысы келмеді. Тек балалар жайлы айтып, ауылдағы жаңалықтарды тыңдады. Бірақ ана жүрегі сезімтал ғой. Анасы қызының жүзіне қарап, қызым, сенің көздерің шаршаған сияқты. Бәрі дұрыс па деп сұрады. Айжан күлімсіреп, бәрі жақсы деп жауап берді. Бірақ оның жанарындағы мұңды анасы анық көрді. Уақыт өте келе күдіктің күші арта берді. Нұрлан бұрынғыдан да жиі кешігетін болды. Телефон қоңырауларын басқа бөлмеде қабылдайтынды шығарды. Кейде түн ортасына дейін келмей қоятын. Айжан оны күтіп отырып, балалары ұйықтап қалғаннан кейін терезеден сыртқа қарап, көз жасын сығып алатын. Әрине, ол нақты дәлелсіз ештеңе айта алмады. Бірақ әйелдік түйсігі оған бір нәрсе дұрыс емес екенін айқын сездірді. Оның жүрегі бір күні шындықтың беті ашыларына сенді. Ол күннің жақындап қалғанын іштей сезді, бірақ ол сәтті қалай қарсы алатынын өзі де білмеді. Айжан үшін бұл кезең ең ауыр сынақтың бастамасы еді. Әзірге ол бәрін ішіне бүгіп, сабыр сақтап жүрді. Бірақ тағдырдың үлкен бұрылысы жақындап келе жатты. Айжанның жүрегін күн сайын мазалайтын күдіктер енді айқындала бастады. Ол бұрынғыдай көңілді, еркін болудан қалды. Әр таңды уайыммен бастайтын болды. Таңғы ас әзірлеп жүріпте ойы сан-саққа кетіп, Нұрланның соңғы уақыттағы мінезін саралай беретін.
оның әрбір сөзіне, әрбір қимылына зер салып, астарынан белгі іздейтін. Айжан өзін өзі жұбатып, бәрін жұмыстың ауыртпалығынан деп түсіндіргісі келді. Бірақ жүрегі бұған сенбеді. Әйел жүрегі алдамайды ғой. Тіпті күндіз бала тәрбиесімен, тапсырыстармен әуре болып жүрсе де, іштей мазасыз күйден арыла алмады. Қолымен торт безендіріп отырса да, ойы басқа жақта болатын. Бір күні ол күйеуінің көйлегін жуып жатып қалтасынан қағаз тауып алды. Бұл қонақ үйдің чегі еді. Уақытына қараса, Нұрлан сол күні жұмыста кешкі жиналыс болды деп айтқан. Айжан қағазды қолына ұстап ұзақ отырды. Жүрегі дүрсілдеп, көзі жасаурап кетті. Оның көңіліндегі күдікке енді дәлел табылғандай болды. Бірақ ол бәрібір де күйеуіне ештеңе айтпады. Себебі ол балаларды ойлады. Егер дау шығарып ұрыс болса, оның зардабы ең алдымен балаларға тиетінін жақсы білді. Күндер өтіп жатты. Бірақ Айжан үшін әр күн ауыр сынаққа айналды. Кешке Нұрлан жұмыстан кешіксе, оның жүрегі қысыла бастайтын. Телефон шырылдағанда ол Нұрланға қарай қалатын. Бірақ күйеуі телефонды алып, басқа бөлмеге кетіп қалатын. Оның сыбырлап сөйлеген даусы Айжанның жанын жаралай берді. Балаларының алдында Айжан ештеңе білдіртпеді. Күлімдеп, олардың сабағына көмектесіп, ойнап күліп жүрді. Бірақ түнде балалар ұйықтап қалған кезде ол жалғыз қалатын. Терезеден қараңғы көшеге қарап, ойға беріліп, көз жасына ерік беретін. Оның ішкі жан айқайын ешкім естімеді. Айжан өзінің ең жақын құрбысына да сыр ашпады. Өйткені ол өзінің отбасының жағдайын бөтенге айтқысы келмеді. Ол бар күшін сабырға салды. Бірақ оның жүрегі күннен күнге ауырлап бара жатты. Кейде ол Нұрланға қарап отырып, бұрынғыдай адал, қамқор жардың бейнесін іздейтін. Бірақ оның жанарынан бөтен суықтықты көретін. Бір күні Айжан түн ортасында оянып кетті. Ол жанындағы төсектің бос жатқанын байқады. Нұрлан үйге әлі келмепті. Сағат таңғы 3-тің шамасында еді. Әйел жүрегі шыдай алмай телефонды қолына алды. Бірақ ол күйеуіне қоңырау шалуға батылы жетпеді. Өйткені ол қандай жауап еститінін іштей сезіп тұрды. Сол түні таңды көз жасымен атырды. Ертеңіне Нұрлан үйге таңғы уақытта кірді. Оның түрінен ұйықтамағаны байқалып тұрды. Ол ештеңе түсіндірместен киімін ауыстырып, балаларды мектепке апарып кетті. Айжан оның соңынан үнсіз ғана қарады. Оның жүрегі тағы да бір мәрте қақ айырылғандай болды. Сол күні Айжан үлкен шешім қабылдады. Ол енді бәрін ішіне сақтап жүре алмайтынын түсінді. Ол шындықты біліп көз жеткізуге тиіс еді. Әйелдің жүрегі күн сайын қанжылап жүргеннен гөрі бір рет ауыр соққы алып, ақиқатты көргені дұрыс екенін ойлады. Айжан енді күйеуінің әрбір қадамын бақылап, байқап жүруге бел буды. Ол енді көзге көрінбейтін белгілерді іздеп, әрбір ұсақ нәрсеге мән берді. Оның жүрегі алдағы уақытта үлкен өзгерістер болатынын іштей сезді. Бірақ ол бұл өзгерістердің қаншалықты ауыр болатынын әлі білмейтін. Осылайша Айжанның өміріндегі ең ауыр кезеңнің алғашқы қадамы басталды. Ол әлі де күйеуін сүйді, бірақ күдік пен сенімсіздік жүрегін жеп бара жатты. Оның іштей сабыры сарқылып, бір күні бәрінің беті ашылатынын ол анық сезді. Айжан күн сайын күдігінен арыла алмай жүрді. Күйеуінің мінезі өзгерген сайын оның жүрегі тыныштық таппайтын. Ол бұрынғы мейірімге толы көзқарасты іздесе де, суық жүз бен қысқа жауап қана көретін болды. Әйел жүрегі алдамайтынын ол білгенімен нақты дәлел таппай жүрген еді. Бір күні күтпеген жағдай болды. Нұрлан жұмыстан асығыс шығып кетіп, телефонын үстел үстінде қалдырып кетті. Бұл бұрын ешқашан болмаған. Өйткені ол телефонын әрдайым жанынан тастамайтын. Айжан көп ойланды. Бір жағынан ашпай қояйын, бұл сенімсіздік болады десе, екінші жағынан егер бәрі ойлағанымдай болса, ақиқатты білуге тиіспін деген ой мазалады. Ақыры жүрегіндегі ауыр ойға беріліп, телефонын қолына алды. Ондағы хаттар Айжанның күдігін дәлелдегендей болды. Бейтаныс әйелмен жазысқан жылы сөздер, кездесуге шақырған хабарламалар оның жанын қинады. Саған асықтым, бүгінгі кеш әдемі өтті деген сөздерді оқығанда оның көзінен жас парлап кетті. Әйелдің қолы дірілдеп, жүрегі атқақтап, орындыққа отыра қалды. Ол өзіне сенгісі келмеді. Бірақ шындық көз алдында тұр еді. Сол сәтте Айжанның ойына балалар түсті. Бұл жағдайды олар білмеуі керек.
Олар әкесін жақсы көреді, оның бейнесі олардың алдында таза қалуы тиіс деп ойлады. Ол телефонын орнына қойып, ештеңе болмағандай жүре берді. Бірақ ішкі жан дүниесі астан кестен болды. Кешкісін Нұрлан үйге кіргенде Айжан оған салқын қарады. Оның жүрегі күйеуінің жалған сөздеріне сенгісі келмеді. Нұрлан жайбарақат сөйлегенімен Айжан оның көзінен өзгеше отты көрді. Әйел жүрегі тағы да алданғанын анық сезді. Келесі күндері Айжан күйеуін бақылап жүрді. Ол жұмыстан шығып, басқа жаққа кеткенін сезіп, іштей дайындала бастады. Бір күні ол Нұрланның соңынан білдіртпей ерді. Нұрлан жұмысынан кейін бір мейрамханаға кірді. Ол жерде бөтен әйел күтіп тұрғанын Айжан анық көрді. Екеуі жайғасып, жылы әңгімеге кірісті. Бұл көрініс Айжанның үмітін мүлде үзіп жіберді. Оның жан дүниесі қақ айырылды. Ол ішке кіріп дау шығарған жоқ. Өйткені оның намысы бұған жол бермеді. Ол үнсіз ғана сыртта тұрып бәрін көрді. Сол сәтте оның жүрегіндегі соңғы сенім де жоғалды. Үйге келген соң Айжан ұзақ уақыт үнсіз отырды. Балалары қасында ойнап жүргенімен ол олардың күлкісін естімегендей болды. Оның ойында бір ғана сурет айналып тұрды. Ол күйеуінің бөтен әйелмен отырған бейнесі. Бұл сурет оның көзінен кетпей, жүрегін жаралай берді. Сол түні ол төсекке жатып ұзақ жылады. Бірақ таңертең балаларын мектепке дайындау үшін өзіне күш беріп күлімсіреп оятты. Оның ішкі қайғысын балалар сезбесін деп барынша тырысты. Бірақ оның жанын қинаған ауыр ойлар тоқтаусыз жүрегін тырнап тұрды. Осылайша Айжан үшін шындықтың алғашқы нышаны ашылды. Ол енді бәрін нақты көрді, бірақ әлі де болса дау шығармай, сабыр сақтап жүрді. Әйел жүрегінде бір ғана ой болды. Мен мұны қалай қабылдаймын? Балаларым үшін не істеймін деген сұрақ оның жанын жегідей жеді. Айжанның жүрегі күн сайын ауырлай берді. Ол бұрынғыдай күдікпен ғана өмір сүрмей, шындықтың беті ашылар сәтін күтіп жүрді. Телефондағы хаттар мен мейрамханада көрген көрініс оның бар үмітін үзіп тастаған болатын. Дегенмен ол әлі де болса Нұрланның өз еркімен мойындауын қалады. Әйел жүрегі кейде әлі де күйеуін ақтап алғысы келді. Бірақ ақиқаттың көзі алда екенін сезіп тұрды. Бір күні кешкісін Нұрлан жұмыстан әдеттегіден де кеш келді. Үйге кіргенде оның көйлегінен бөтен иіс аңқып тұрды. Бұл әйелдің әтірінің иісі екенін Айжан анық сезді. Ол жүрегін ұстап, бір сәтке тілсіз қалды. Балалар қасында ойнап жүрді, бірақ анасының жүзі өзгергенін байқамады. Айжан өзін сабырға шақырып, сол сәтте ештеңе демеді. Балалар ұйықтап қалғаннан кейін ол Нұрланға жақындады. Үнін қатты шығармай, бірақ нық сөйлеп, «Нұрлан, мен саған сұрақ қоямын. Қайда жүрсің? Үстіңнен бөтен иіс шығып тұр. Телефоныңнан да хаттарды көрдім. Сенің басқа әйелің бар ма?» деді. Нұрланның жүзі сол сәтте бозарып кетті. Ол бірден жауап бере алмады. Біраз үнсіз отырған соң, «Мен сені ренжіткім келмеген еді. Иә, мен қателестім» деді. Оның сөзі Айжанның жүрегіне пышақтай қадалды. Ол осы сәтті көптен бері сезіп жүрсе де, күйеуінің аузынан шыққан мойындау оған ауыр соққы болды. Айжан көз жасына ерік берді. «Мен сені өмір бойы қолдап келдім. Балаларымыз үшін барымды салдым. Ал сен менің сенімімді таптадың. Сенің өтірігің үшін қаншама рет ішім өртенді. Бірақ үмітімді үзбей жүрдім. Енді бәрі бітті» деді. Нұрлан үнсіз қалды. Оның көзінде өкінгендей ұшқын бар еді, бірақ бұл өкінудің кеш екенін ол да түсінді. Айжан оған тағы да қарағысы келмеді. Оның жүрегі сол сәтте күйеуінен мүлде алыстап кеткенін сезді. Келесі күні Айжан балаларды мектепке апарып үйге оралды. Ол ұзақ ойға батты. Бұл жағдайда енді жасырын ұстай алмаймын. Туыстардың да, достардың да бәрін білу керек. Мен намысымды қорғау үшін шындықты айтуға тиіспін деп шешті. Сол күні кешке ол ата-анасына қоңырау шалды. Даусы дірілдеп тұрды. Ол бәрін баяндап берді. Анасының жүрегі езіліп қызын жұбатты. Әкесі үнсіз тыңдап ауыр күрсінді. «Қызым, сен дұрыс істедің. Опасыздыққа төзуге болмайды. Балаларың үшін мықты бол» деді. Бұл сөздер Айжанға демеу болды. Кешкісін ол Нұрланмен қайта сөйлесті. «Мен енді сенің әйелің бола алмаймын.
Біз бөлек жолға түсеміз. Балаларға әке болып қала аласың, бірақ менің жүрегімде сен үшін орын жоқ деді. Айжан осы сөзді айтқанда бойында ерекше жеңілдік сезінді. Ол қанша жыласа да жүрегінде бір шындық орнығып, арын таза ұстағанына риза болды. Оның көзіне балалардың бейнесі келді. Ол үшін оларды қорғау ең басты міндет болатын. Осылайша Айжан үшін опасыздықтың беті толық ашылды. Оның жүрегі жаралы болса да, ол өз намысын қорғап, болашағын балалармен бірге қайтадан құруға бекінді. Айжан үшін опасыздықтың беті ашылған күннен кейінгі өмір тіптен ауырлап кетті. Оның жүрегінде енді күдік емес, шындық орнықты. Ол бұрынғыдай ойға беріліп, дәлел іздеген жоқ. Өйткені ол бәрін көзбен көрді, құлақпен естіді. Енді бұл өмірдің жалған жалғасуына жол жоқ еді. Балаларының күлкісі ғана оған тірек болды. Әр таң атқанда ол балаларын оятып, мектепке дайындап, күлімсіреп шығарып салатын. Бірақ ол күлкі жүрегінің түбінде мұңға айналып, жанын қинайтын. Балаларының көзінде мұң болмасын деп, Айжан өзінің ауыр халін жасыра білді. Ал түнде жалғыз қалған сәтте көз жасына ерік беретін. Көп ойланғаннан кейін ол нақты шешім қабылдады. Ол Нұрланмен заңды түрде ажырасып, балаларын өз қасында қалдыруға бекінді. Бұл шешімді қабылдау оған оңай болған жоқ. Жүрегі әлі де ауырды, бірақ намысын таптатпай, адал өмір сүруді қалады. Айжан ең алдымен анасымен сырласты. Ол анасына бәрін баяндап берді. Анасы қызының қателеспегенін айтты. Әкесі де үнсіз тыңдап, қызым, адам өз ары мен намысын сақтай білуі керек. Балаларың үшін мықты бол. Біз әрқашан қасыңдамыз деді. Осы сөздер оған демеу болып, бойына күш берді. Көп ұзамай Айжан заңгермен сөйлесті. Ол ажырасу процесін бастау үшін қажетті құжаттарды дайындады. Балалардың кімде қалатыны туралы сұраққа келгенде Айжан мықтап тұрды. Мен балаларымды ешқашан бермеймін. Олар әкесін көруге қарсы емеспін. Бірақ менің жанымда өсуі тиіс деді. Заңгер оның шешімін түсініп қолдау көрсетті. Сот күні де жетті. Айжан ол күнге дейін ұйқысыз түндер өткізді. Бірақ ол жүрегінде берік шешім қабылдап қойған болатын. Сот залында Нұрлан да отырды. Оның жүзі бұрынғыдай емес, жүдеу тартқан. Ол да өзінің кінәсін түсініп үнсіз отырды. Судья екі жақтың сөзін тыңдады. Айжан нақты дәлелдер келтірді. Телефондағы хаттар мен қонақ үйдің чектері оның сөзін қуаттады. Куәгер ретінде көршілер де сөйлеп, Нұрланның өзгеше әрекеттерін айтып берді. Осы айғақтар жеткілікті болды. Нұрлан өз кезегінде көп уәж айта алмады. Ол тек мен қателестім. Бірақ балаларымды жақсы көремін деді. Айжан болса оған қарамады. Оның жүрегі мүлде суып кеткен еді. Сот шешімі бойынша Айжан мен Нұрланның некесі бұзылды. Балалар анасының жанында қалатын болды. Нұрлан оларға алимент төлеп тұруға міндеттелді. Сот залынан шыққанда Айжанның жүрегі ауырса да, бойында жеңілдік сезімі болды. Ол енді алда жаңа өмір күтіп тұрғанын білді. Балаларға шындықты айтуда оңай болған жоқ. Айжан оларға жұмсақ қана түсіндірді. Әкелерің бізбен бірге тұрмайды. Бірақ ол сендерді жақсы көреді. Сендер үшін әрдайым қамқор болады деді. Балалар үнсіз тыңдады. Саяның көзіне жас келсе де, анасының қолынан ұстап, оған тірек болды. Нәзігүл анасының бетінен сүйіп, біз әрқашан бірге боламыз деді. Бұл сөздер Айжанға ерекше қуат берді. Ажырасу Айжан үшін өмірдің ең ауыр сынақтарының бірі болды. Бірақ ол намысын жоғалтпады. Ол өз тағдырын өзі шешіп, балалармен бірге жаңа жолға түсті. Оның жүрегінде енді тек бір ғана мақсат болды. Ол балаларын аман өсіріп, адал өмір сүру. Айжан үшін сот үкімінен кейінгі күндер ерекше ауыр болды. Ол өзінің өміріндегі үлкен тарауды жапқанына сенгенімен жүрегіндегі жара бірден жазылған жоқ. Әсіресе адамдардың сөзі, қоғамның пікірлері жанын мазалай берді. Қазақы ортада ажырасу әртүрлі қабылданатынын ол жақсы білетін. Бірі қолдайды, бірі сөгіп кінә артады. Алғашқыда туыстардың ішінде әртүрлі көзқарас болды. Кейбіреулері Айжанның қадамымен келісіп, қызым, сен дұрыс істедің. Намысыңды аяққа таптатпай, адал шешім қабылдадың.
Балаларың үшін мықты болып қалдың деп қолдау білдірді. Анасы үнемі жанына келіп құшақтап жұбататын. Әкесі қызын сабырлы сөзбен жігерлендіріп, адамның басында бәрі болады. Ең бастысы, сенің арын таза. Балаларыңа сенім бер деді. Дегенмен ағайын арасында күңкіл сөздер де естілді. Кейбір үлкендер баланы ойлап кешірім жасауға болатын еді ғой. Әкенің орны бөлек емес пе деп сөз айтты. Айжан мұндай сөздерді үнсіз тыңдады. Өйткені ол өз шешімін дұрыс қабылдағанына сенімді еді. Ол өзін ғана емес, балаларында өтірікке толы өмірден сақтап қалды. Ауылдағы адамдар да бұл оқиғаны тез естіді. Қазақ ауылда бір жаңалық көпке созылмай, бүкіл ауылға тарап кететіні белгілі. Көршілер арасында әр түрлі пікір болды. Бірі таң қалып, Нұрландай азаматта бұлай істей ме екен десе, енді бірі Айжан мықты әйел екен. Шешімге бағынып. Өсек сөздер де айтылды. Бірақ уақыт өте бәрі басылды. Қаланың көршілері де отбасының өзгергенін байқады. Әсіресе балалардың әкесі жүргенін көрген кейбір көршілер аяушылық танытты. Айжан, сен нағыз қайсар анасың. Балаларыңды жалғыз өсіріп жатырсың, біз әрқашан қолдаймыз деген жылы сөздер айтты. Бұл сөздер Айжанның жүрегін жылытты. Балалардың да достары арасында түрлі әңгіме таралды. Бірақ Саян мен Нәзігүл анасының арқасында мұндай сөздерге мән бермеді. Айжан оларға әрдайым әкеңді жек көруге болмайды. Ол бәрібір сендердің әкелерің. Бірақ біздің жолымыз бөлек деп түсіндіріп отырды. Бұл балалардың жүрегін тыныштандырды. Олар анасының батылдығын көріп, оған сүйеніш болды. Айжан қоғамның сөзіне қатты мән бермей, өз өміріне назар аударуды үйренді. Ол адамдар айтады, бірақ менің тағдырымды олар емес, өзім шешемін. Менің жолымды балаларым бағалайды деп ойлады. Бұл ой оған ерекше күш берді. Уақыт өте келе ол адамдардың сөзін жүрекке алмай, сабыр сақтауға дағдыланды. Қоғам әрқашан сөйлейді, бірақ ең бастысы өзінің ары мен намысын таза ұстау екенін түсінді. Оның бойындағы қайсарлық пен төзімділік айналасындағыларға үлгі болды. Айжанның оқиғасы туыстар мен таныстар үшін үлкен сабаққа айналды. Олар өмірде ең қымбат нәрсе сенім екенін түсінді. Сенім қираған жерде отбасының да шаңырағы шайқалатынын барлығы көрді. Осылайша Айжан қоғамның әр түрлі пікірін тыңдап, әр сөзді сабырмен қабылдап, өз өмірінің жаңа тарауын бастауға дайындалды. Ол үшін ең бастысы балалардың амандығы мен болашағы еді. Ол осы жолда барлық қиындыққа төтеп беруге бекінді. Айжан үшін өмірдің мәні балалары болды. Ол басынан өткен қиындықтарды жеңу үшін бар күшін балаларға арнады. Саян мен Нәзігүлдің күлкісі, олардың сабақтағы жетістіктері, әрбір кішкентай қуанышы ана жүрегіне шипа болатын. Ол өзін әлсіз сезінсе де, балаларының алдында мықты болып көрінуге тырысты. Таңертең ерте тұрып, балаларын мектепке дайындау күнделікті әдетке айналды. Ас бөлмесінде нанды қуырып, шайын дайындап, сөмкелерін түгендеп беретін. Балаларына жылы сөз айтып шығарып салу Айжан үшін үлкен қуат көзі болды. Олар мектепке кетіп бара жатқанда анасының күлімсіреген жүзін көріп, көңілдері көтерілетін. Айжан күндіз тапсырыстармен айналысып, торт пісіріп, үй шаруасын реттейтін. Әрбір тортты ол тек табыс көзі емес, балаларының болашағы үшін жасады. Тапқан табысын үнемдеп, балаларының киіміне, оқуына жұмсады. Оның қолынан шыққан тәттілерді қала тұрғындары жақсы көріп, тапсырыс берушілер көбейді. Бұл Айжанға жаңа мүмкіндік ашты. Ол еңбектеніп жүріп, жүрегіндегі қайғысын да жеңілдетті. Балалардың сабақтарына да ерекше көңіл бөлді. Саян есептерін әкеліп анасына көрсетсе, Айжан бірге отырып түсіндіріп беретін. Ол ұлына сенің болашағың жарқын болу үшін сен білімді болуға тиіссің деп үнемі қайталайтын. Ал Нәзігүл суреттерін көрсеткенде, анасы қызының қиялына сүйсініп, оны қанаттандыратын. Әр суретің сенің жүрегіңнің әуені сияқты деп жылы сөздер айтатын. Бұл балаларға үлкен демеу болды. Әке мейірімін аңсап қалған сәттерде де Айжан оларға қамқорлық танытып, әкенің де орнын толтыруға тырысты. Ол балаларын қолынан жетектеп, саябаққа апарып, демалыс күндері бірге уақыт өткізді. Балалар әткеншек тебіп, доп ойнағанда анасының да жүзіне шаттық үйірілетін. Өзі іштен қанша қиналса да, балаларының қасында мұңын білдірмеді. Айжан кейде түнде балаларын құшақтап жатып, болашақтары туралы ойланатын.
Олар ешқашан жалғызбын деп сезінбесін. Әкелерінің қателігі үшін олардың жүрегі жараланбасын. Мен қолымнан келгенше оларға екі есе мейірім беремін деп іштей серт ететін. Балалардың өзі де анасына қолдау көрсететін болды. Саян ер жетіп келе жатқан жігіт ретінде анасына қолғабыс жасады. Үйдің ауыр жұмыстарын өзі атқарып, анасына күш түсірмеуге тырысты. Ал Нәзікгүл анасына гүл суреттерін салып, ана, сен ең әдемісің, сен ең мықтысың деп еркелейтін. Бұл сөздер Айжанның жүрегін жылытты, оған ерекше күш берді. Мектептегі мұғалімдер де балалардың үлгерімін байқап, Айжанға алғыс айтты. Сіз жалғыз болсаңыз да, балалардың тәрбиесі өте жақсы. Олар еңбекқор әрі инабатты болып өсіп келеді деді. Мұндай сөздер ана жүрегіне шаттық сыйлап, оның еңбегінің зая кетпегенін дәлелдеді. Айжан кейде ойға шомып, өткен өмірін еске алатын. Бірақ ол өткенге өкініп, уақытын зая кетіргісі келмеді. Ол болашаққа қарап, балалармен бірге жаңа өмір бастауды қалады. Оның күресі тек өзі үшін емес, ең алдымен балалар үшін еді. Осылайша Айжан әр күнін балаларға арнады. Ол олардың болашағы үшін барын салып, әрбір сәттен қуаныш табуға тырысты. Өмірдің қиындығына қарамай, ол аналық махаббатымен барлығын жеңіп шықты. Ажырасудан кейінгі алғашқы айлар Айжан үшін ауыр сынақ болды. Бірақ уақыт өте келе ол жүрегіндегі жараны жазуға күш тапты. Оның ең басты тірегі балалар еді. Балалар үшін мықты болу, олардың болашағы үшін алға ұмтылу Айжанның өмірлік мақсатына айналды. Күнделікті тұрмыста жаңа арнаға түсті. Таңертең ерте тұрып, балаларын мектепке дайындап шығарып салатын. Кейін ас бөлмесін жинап, тапсырыстармен айналысты. Ол пісірген торттар мен тәттілерін көпшілік ерекше бағалай бастады. Қаладағы түрлі адамдар оның қолынан шыққан өнімге қызығып, әлеуметтік желі арқылы тапсырыс беретін болды. Айжан тапқан табысын үнемдеп, балалардың оқуына, киіміне, үйдің қажеттілігіне жұмсады. Бірте-бірте ол өзінің кішігірім кәсібін кеңейтіп, шағын кондитерлік дүңгіршек ашты. Бұл оның арманының орындалуы еді. Айжан өзінің еңбегімен, адалдығымен жеткен жетістігіне қуанып, болашағына сеніммен қарай бастады. Оның табандылығы көп адамға үлгі болды. Туыстары да, көршілері де оны қайсар ана деп атайтын болды. Айжанның өмірі біртіндеп жаңарып, көңілі орнына түсе бастады. Ол балалармен бірге көп уақыт өткізді. Демалыс күндері саябаққа барып, табиғат аясында серуендейтін. Кейде ауылға барып, ата-анасымен бірге уақыт өткізді. Балаларына ауылдың салтын, дәстүрін үйретіп, үлкенге құрмет, кішіге ізет көрсетуді үйретті. Саян ер жетіп, анасына қолғанат болды. Ол үйдің шаруасын атқарып, анасының жанынан табылды. Мектептегі үлгерімі жақсы болып, ұстаздарының мақтауына ілікті. Анасына қарап, еңбекқорлықты бойына сіңірді. Ал Нәзікгүл өнерге жақындығын жалғастырып, сурет байқауларында жүлделі орындар ала бастады. Оның әрбір жетістігі Айжанға қуаныш пен мақтаныш сыйлады. Айжан өз өмірінде жаңа достар тапты. Жақсы адамдармен араласып, олардың қолдауын сезінді. Оның мықтылығы мен төзімділігін көргендер таң қалып, оған құрметпен қарады. Кейбір әйелдер оған сырын ақтарып, кеңес сұрап келетін болды. Айжан өзінің тәжірибесімен бөлісіп, әрдайым бір нәрсені қайталайтын. Әйел адам қандай жағдайда да берілмеу керек. Балалар үшін мықты болып қалуы тиіс дейтін. Ол бос уақытында кітап оқып, жаңа нәрселер үйренді. Өмірдің қиын кезеңдерінен өткеннен кейін ол өзін қайта ашқандай болды. Кітаптардан рухани күш алып, жаратқанға дұға жасап, шүкіршілік етті. Оның жүрегінде енді тыныштық орнады. Кейде түнде жалғыз отырып, өткен өмірін ойлайтын. Бірақ ол өткенге өкініп, жүрегін тырнап отыруды доғарды. Өткен өмір оның тәжірибесіне айналды. Ол тағдырдың сынағынан сабақ алды. Ең бастысы өзінің намысын сақтап, балаларын аман алып шықты. Айжан үшін жаңа өмірдің әр күні бағалы болды. Ол болашағына сеніммен қарап, балалармен бірге қуанышты күндерді қарсы алуға дайын еді. Өткеннің мұңы оның жүрегін әлсіретпей, керісінше күшейтті. Ол енді өз өмірінің қожайыны екенін сезді. Осылайша Айжан жаңа өмірге қадам басты. Оның тағдыры қанша ауыр болса да, ол аналық махаббат пен қайсарлықтың арқасында жаңа бақытқа жол ашты. Айжанның өмірі бірнеше жыл ішінде күрт өзгерді.
Ол алғашында өзін ең бақытты әйел сезінген еді. Жолдасымен бірге шаңырақ көтеріп, балалар сүйіп тұрмысын түзеп келе жатқанда тағдыр оған ауыр сынақ жіберді. Нұрланның опасыздығы оның жүрегін жаралап, өмірін төңкеріп тастады. Бірақ дәл осы қиындық оның бойындағы мықтылықты, төзімділікті оятты. Ол тағдырдың ауыр соққысын қабылдап қана қоймай, одан жаңа күш тапты. Ажырасқаннан кейін Айжан жалғыздықтың дәмін татып көрді. Бірақ ол өткенді қайта-қайта ойлап, мұңға батып кеткен жоқ. Керісінше, ол болашаққа үмітпен қарады. Өйткені оның қасында өмірінің мәні болған екі перзенті бар еді. Саян мен Нәзікгүл оның ең үлкен тірегі әрі өмірінің жалғасы болды. Балалар үшін Айжан қайсар анаға айналды. Өмірдің қиындығы оны жігерлі етті. Ол кәсіп ашып, тәттілерін сатумен айналысып, табысын көбейтті. Оның қолынан шыққан әрбір торт тек табыс көзі ғана емес, балалардың болашағы үшін төгілген маңдай тер болды. Айжан еңбегімен айналасына үлгі болды. Көршілері оны еңбекқор ана деп мақтан тұтты. Уақыт өте ол адамдардың сөзіне мән бермеуді үйренді. Әуелгіде туыстар мен таныстар арасында әртүрлі пікір айтылды. Бірі оны батыл деп қолдаса, бірі кешіріммен қарауға болар еді деді. Бірақ Айжан ешкімнің сөзіне ерген жоқ. Ол өз шешіміне сенімді болды. Ең бастысы өз ары мен намысын таза сақтап, балаларына шынайы өмір сыйлады. Айжан балаларын білімге жетелеп, дұрыс жолға бағыттады. Ол Саянның оқуын қадағалап, оны еңбекқор азамат болуға тәрбиеледі. Ал Нәзікгүлдің өнерге бейімділігін қолдап, оның суретші болуына жағдай жасады. Балалардың әр жетістігі Айжанға қанат бітірді. Ол олардың жетістігін көріп, өзінің күресінің бекер еместігін түсінді. Кей түндері ол терезенің алдына отырып, өткенді еске алатын. Бірақ жүрегінде өкініш емес, тәубе сезімі болатын. Өйткені ол өмірдің қиын сәтінде берілмей күресіп шықты. Ол тағдырдың сынағын қабылдап, одан жаңа өмірлік сабақ алды. Адам қандай қиындыққа тап болса да, намысын жоғалтпау керек. Өтірікпен өмір сүргеннен гөрі, шындықпен ауыр өмір сүрген артық деп ойлады. Айжанның тарихы көп адамға үлгі болды. Таныстары да, көршілері де оның батылдығына таңғалды. Кей әйелдер оған келіп сырын ақтарып кеңес сұрады. Айжан әрдайым әйел адам ең алдымен өзін бағалау керек. Балалар үшін мықты болу керек. Қандай жағдай болса да, өтірікке көнбеу керек деп ақылын айтатын. Жылдар өте Айжанның жүрегі қайтадан тыныштық тапты. Балалармен бірге қуанышты сәттерді бастан кешіріп, өмірдің жаңа тарауын бастады. Ол өткен өмірді тек сабақ ретінде қабылдап, болашағына сеніммен қадам басты. Айжанның тарихы өмірдің бір ғана шындығын дәлелдеді. Адам қандай ауыр жағдайда қалса да, үмітін үзбей, адал өмір сүрсе, бәрін жеңе алады. Өмірдің мәні тек махаббатта емес, аналық пен әкелік мейірімде, адалдықта, намыста жатыр. Осылайша Айжан өз өмірін қайта құрды. Ол өз қайғысын жеңіп, аналық махаббатымен балаларын қорғай білді. Оның өмірі бір ғана сөзбен түйінделді. Ол намыс. Намыс пен адалдық үшін күрескен ана әрдайым жеңіске жетеді. Қорытынды. Айжанның тағдыры бір қарағанда бақыт пен шаттыққа толы болып көрінген еді. Бірақ уақыт өте келе ол опасыздықтың ең ауыр түрін басынан өткерді. Жүрегі жараланды, сенімі қирады, арманы күйреді. Соған қарамастан ол берілмеді. Ол өз намысын сақтап, балаларын қорғап қалды. Өтірікпен өмір сүрудің орнына шындықпен ауыр болса да, жаңа өмір бастауды таңдады. Оның тарихы бір ғана ақиқатты дәлелдеді. Адалдық адам өмірінің негізі. Ал сатқындық сол негізді шайқалтады. Әйел адам үшін де, ер адам үшін де ең бастысы сенім мен сыйластық. Егер ол жоғалса, бақытты шаңырақта ұзаққа бармайды. Айжан соны өз өмірімен көрсетті. Ол балалармен бірге жаңа өмірге қадам басты. Уақыт өте келе оның жүрегі жарасынан арылып, қайтадан күлімдеуді үйренді. Басқаларға кеңес. Өтірікке көнбеңіздер. Өмірді өтірікке толтырып өткізгеннен гөрі, шындықпен ауыр болса да, өмір сүрген артық. Балалар үшін мықты болыңыздар. Олар ата-анасының таңдаған жолын көреді, және соны үлгі тұтады. Балалар алдындағы жауапкершілікті ешқашан ұмытпау керек. Намысты жоғары қойыңыздар. Ер де, әйел де өз қадірін түсірмеуі тиіс.
Намыс жоғалған жерде адамның болмысы жоғалады. Қоғамның сөзіне тәуелді болмаңыздар. Адамдар әрқашан айтады, бірақ сіздің өміріңізді олар емес, өзіңіз шешесіз. Өмірлік таңдауларды жүрек пен ақылға сүйеніп жасаңыз. Қиындыққа берілмеңіздер. Тағдырдың сынақтары адамды әлсірету үшін емес, күшейту үшін беріледі. Сабырлы адам бәрін жеңеді. Өз құныңызды бағалаңыздар. Адам өзін бағаласа, өзгелер де қадірлейді. Өзіне сенімді адамды ештеңе құлата алмайды. Айжанның тарихы әрбір адамға сабақ. Ол қандай қиындық болса да, үмітті үзбеу керегін және адалдықтың ғана бақытқа жеткізетінін дәлелдеп берді. Егер бұл әңгіме ұнаса, біздің арнаға жазылуды және лайк басуды ұмытпаңыз. Алда сіздерді әлі талай қызықты оқиғалар, жүрекке ой салар хикаялар күтіп тұр. Сіздердің қолдауларыңыз бізге жаңа шабыт береді.